Наурызбай ауданында құрылысы былтыр басталған нөмір 36-шы емхана жоспарланған уақытына сай әрі сапалы бітті. Заман талабына сай жабдықталған аудандық емхана тұрғындардың денсаулығын жақсарта түспек. Мұндағы ақхалаттылар тәулігіне 500 адамды қабылдап қызмет көрсетеді. Ал заманауи құрылғылар ауру сырқауды тез анықтайды. Бас ауырып балтыры сыздағандар дәрігер кезегіне үйде жатып немесе электрондық портал арқылы жазыла алады. Жаңа медициналық мекеменің сапасын бүгін шаһар басшысы аралап көрді. Всегда поддержка идет, очень много объектов. Денсаулық сақтау саласына үнемі қолдау білдіреміз. Биыл 30% қаржы артығымен жаңа құрылғылар сатып алғанға бөлінді. Сондай-ақ медициналық нысандардың құрылысына екі есе көп қаржы жұмсадық. Әдемі, жайлы ғимараттан бөлек, бізде сапалы қызмет көрсету басты орында болу керек. Сондықтан дәрігерлердің біліктілігін арттыруға да қаржы бөлдік. Мұның барлығы адамдардың денсаулығын жақсартуға арналған шаралар. Заманауи емдеу мекемесінде қазірдің өзінде білікті 14 дәрігер маман науқастарды қабылдауға дайын отыр. Ақхалаттылардың сөзінше, емхана ашылған бойда тіркеуге тұратын тұрғындардың саны 10 мыңға жетсе, жыл соңына дейін олардың қатары 30 мыңға артады. Медициналық мекемеде еңбектеген баладан бастап, еңкеген қартқа шейін ем көрсетіледі. Соңғы модельдің флюорографиясы, рентген аппараттары бар, маммография, одан басқа лор комбайн, одан басқа стоматология, гинекология, урология кабинеттерін, эндоскопия кабинеттерін бәрі, құрал жабдықтарын бәрін алынған. Дәрігерлердің бәрі қазір штат бойынша қазір қабылданып жатыр жұмысқа. Одан басқа қазір өзіміздің тұрғындардың бәрі тіркеліп жатыр. Наурызбайлық тұрғындар қалаға қосылғалы алғаш бой көтерген заманауи емхана өзінің көлемімен де ерекше үлгісімен де таң қалдырады. 8000 шаршы метр аумақты алып жатқан алып ғимарат 5 қабаттан тұрады. Бұрын наурызбайлық тұрғындарға тек нөмірі 26 және 27-ші емхана қызмет көрсеткен болатын. Олардың өзі тарлық етіп тәулігіне тек 100 адам қабылдауға жарайтын. Осындай олқылықты көрген кәсіпкерлер жаңа емхананы өз қаржыларына салып, қалаға туған жер бағдарламасы аясында тарту етті. Айта кетсек, емхананы тұрғызып жабдықтауға кәсіпкерлердің қалтасы 1 миллиард 200 миллион теңге қаржы кеткен. Ал заманауи жабдықтар жергілікті бюджеттен бөлінген 400 миллион теңгеге сатып алыныпты. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында қалаға осындай сый жасауды жөн көрдік. Мекемені түгелдей өз жобамыз бойынша салып шықтық. Әр қабаттың түстік шешімін таңдадық. Емделуге келген науқастардың көңіл-күйі әдемі жерді көргенде жақсаруы тиіс. Сондықтан мейлінше ыңғайлы етіп салдық. Бұл бөлме ыстығы көтеріліп, әртүрлі инфекциялық ауруларға шалдыққан адамдарға арналған. Ерекшелігі сол, мұнда науқастар дәрігерге көріну үшін жалпыға ортақ есіктен емес, мұнда арнайы қарастырылған есіктен кіріп шығады. Бұдан бөлек нысанда туберкулезбен ауырғандарды қабылдайтын аймақта қарастырылған. Жалпы өз есігін айқара ашқан жаңа емханада медициналық технологияның барлығы соңғы үлгіде. Енді тұрғындар толық тексеруден өту үшін қалаға қатынамайды. Айдана Мейрамбайқызы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.